Я хорган басаган деттин биети катты. Индустанда жагдай типтен ушыгып кеткен. Мында кешели бери, ягъни бир тәүлүктө 3780 адам көчүмдү. Күнүгө 20 миллионнан астамы вирус жуктурат. Буган алаңдаган оппозиция жалпы улуттук локдаун енгизүүдү сурады, алайда буган премьер-министр карсы. Премьер-министр жалпылттық локдаун экономика үшін ауыр соққы болады дейді. Ол былтырғы жағдайды еске салады. Өткен жылы шектеу шарасы дағдарысқа кеп соқтырған. Алайда оппозиция өкілдерінің айтуынша, қазіргі жағдайға тек жалпылттық карантин ғана көмектеседі. Вирус өршіп тұрған штаттардың басшылығы үкіметтің рұқсатын күтпей-ақ жергілікті деңгейде шектеу шараларын енгізген. Халықаралық ұйымдарда карантин жариялау дұрыс шешім екенін айтады. More than the variants. Вирус мутацияға ұшырап өзгеріп жатыр. Бірақ онымен күресу үшін сол бұрынғы әдістерді қолданамыз. Солардың қатарында шектеу шаралары да бар. Үндістанда халық тығыз орналасқан, сондықтан вирус ошақтары метро секілді орындарда тіркеліп жатыр. Өткен аптада тәуліктік өсім 400 мыңнан асып кеткен еді. Қазір бұл сан 350-380 мың шамасында. Дегенмен мұның өзі де жан түршігерлік көрсеткіш екені түсінікті. Осылайша вирус жұқтыру деректері 20 миллионнан асып кетті. 222 мың адам көз жұмған. Алайда сарапшылар шындығында бұл сандар әлдеқайда жоғары болуы мүмкін екенін айтады. Бүгін 6 шақыртуға бардық. Өкінішке қарай бәрінде науқас көз жұмған. Менің 1,5 жасар қызым бар. Сондықтан отбасымды ауылға жібердім. Бірақ кейбір тұрғындар ештеңеден қорықпайды. Олар үйде отырмайды, көшеде сенделіп жүреді. Мамандарды тыңдап жатқан жұрт жоқ. 1 мамырдан бастап елде ересек тұрғындардың барлығына вакцина алуға рұқсат берілген. Алайда екпе бәріне жетпей жатыр. Солардың қатарында жергілікті Air India әуе компаниясының ұшқыштары да бар. Олар вакцинасыз жұмысқа шықпайтынын айтқан. Компания басшылығы келіссөздер жүргізіп, бәрі осы айдың соңына дейін екпе қабылдайтынына уәде берді. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, Саят Башимов, хабар 24.